Сақ болыңыздар, ғаламтор беттерінде алдап арбау оқиғалары тыйылар емес. Жыл басталғалы бері облыс орталығында 183 интернет алаяқтық фактісі тіркеліпті. Көбінесе қулардың құрығына зейнеткерлер іліккен. Сондықтан жергілікті тәртіп сақшылары солтүстік қазақстандықтарды барынша мұқият болуға шақырады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жуырда петропавлдық зейнеткер ғаламтор алаяқтарының құрбанына айнала жаздады. Оқиға былай болған. Лариса Романоваға белгісіз біреу қоңырау шалып, өзім банк қызметкерімін деп таныстырған. Және сіздің картаңызды қарағандылық азамат бұзды деп мәлімдеген. Бірақ бұған нәзік жанды сенбепті. Мне позвонили на домашний телефон. Менен бәз біреу Қарағанды қаласында тұратын Михаил Белов есімді азамат сіздің картаңызды бұзды, сол жанды білесіз бе деп сұрады. Мен жоқ деп жауап бердім. Кейін телефонның ар жағындағы азамат қазір сізге бірнеше сұрақ қоямын, сіз жауап бересіз бе деді. Қарсылық таныттым. Оған ертең банкке барып мән-жаймен танысамын дедім. Сол кезде ол тұтқаны қоя салды. Бір минуттан соң оған қоңырау шалып едім, ешкім жауап бермеді. Бұдан соң зейнеткер полицейлерге хабарласыпты. Тәртіп сақшылары бұл алдау сценарийлерінің бірі екенін растаған. Өткені жыл басынан бері Петропавлда дәл осындай 18 факты тіркеліпті. Мамандардың сөзінше, карантин уақытында интернет алаяқтық оқиғалары жиілей түскен. Банк қызметкерлері атынан алаяқтар клиенттерге олардың карталары бойынша күдікті аударымдар жүргізіп жатқаны туралы хабарлайды. Шынайылық үшін алаяқтар банктің нөмірлерін түрлі бағдарламалар арқылы көшіріп алып, қоңырау шалады. Телефон арқылы сөйлескен кезде олар банктегі қауіпсіздік қызметкерлерінің рөлін шебер атқарады. Терминдерді таңдап, әңгімелесуді сыпайы және сенімді түрде жүргізеді. Алаяқтар адамның оған сеніп қалғанын түсінген кезде, ол транзакцияны жою үшін ИИН мен төлем карточкаларының деректемелерін сұрап алады. Сонымен қатар алаяқтар Инстаграм әлеуметтік желісінде жиі пайдаланады. Олар тұрғындарға жалған парақша арқылы түрлі тауарлар мен қызметтерді ұсынады екен. Сондықтан тәртіп сақшылары қала тұрғындары арасында ақпараттық жұмыстар жүргізіп, жаднама қағаздар таратуда. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.